Түркияда коронавирустың жаңа XEC варианты тарала бастады. Бұған дейін Ресей мен Еуропа елдерінде ғана кездескен вирус Түркияда да көбейіп келеді. Әсіресе мектептер мен университеттерде сабақ басталғалы тұмаудың бұл түрімен ауыратындардың саны артқан. Дегенмен мамандар әзірге дабыл қағып карантин жариялайтын қауіп жоқ деп отыр. Әдетте күз айларында көбейетін басқа да жұқпалы тұмау аурулары сияқты коронавирустың бұл түрі де осы маусымда артып кейінірек басылады деген пікірде. Дегенмен жасыл ұлғайған кісілер мен созылмалы науқасқа шалдыққан адамдардың вакцина алғаны жөн дейді дәрігерлер. Бұл вирустың бір ерекшелігі ең алдымен тыныс жолдарын бітейді. Дегенмен өкпе қабыну өте сирек болады. Коронавирустың жаңа түрлері бұрынғыларына қарағанда тезірек тарайды. Сондықтан әрдайым қол жуып, үйдің ауасын тазартып, көпшілік орындарда маска тағып жүру арқылы вирустан сақтанған жөн.